Бүгін 43 жылдан кейін ауыл шаруашылық институтының экономика факультетінің есепшот бөлімінде оқыған бесінші группаның қыз жігіттері Алматы қаласында жиналып қалыптық. Сонау Астанадан Әсем мен Алмаш келіп отыр. Сонау Шымкенттен, Шымқаладан Ұлдаш досымыз келіп отыр. Местный бандылар енді ең үлкені жоғары жақта, төрде отырған біздің группаның старостасы, біздің Абзал ағамыз, иә, бауырымыз Рашид Алиев. Мына жерде біздің Набат көшіп келген Қызылордадан, Жауырғаннан осында. Гүлшар тоже Қызылорда жақтың қызы, Қармақшының. Бәріміз біздің үйде жиналып, бас қосып жатырмыз, достар. Вот мое место. Ал енді кешіміз басталды. Это вот мое место. Смотрите. Сен демалшы. Мое место.